12 жасқа толған балаларға арналған. Аяулы өнерім, бабадан қалған, сан өнер сенің садағаң болған. Аламан шапса, аспенен тойда, тек қазақ қана томағандалған. Ассалауму алейкум, айтысыр қазақ елі. Армысыздар, қадірлі айтысыр көрермен. Қостанай телеарнасында бүгін мінекей біздің айтыстелі жобасы, бұл жобамызға бәріңізде қош келдіңіздер. Айтыстың бүгінгі санында көретін ақындарыңыз, арқалықтың намысын қорғап кеп отырған адуында ақынымыз Ернұр Әуесхан. Әуесхан Ернұр Саянұлы, Қостанай облысы Амангелді ауданы Есір ауылында дүниеге келген. Облыстық республикалық жыр мүшайраларының гран-при иегері. Облыстық республикалық аймақтық айтыстардың бірінші, екінші, үшінші орын иегері. Арқалық мемлекеттік педагогикалық институтының 4-ші курс студенті. Ернұрдың жеребе тарту арқылы қарсыласы анықталып, Аман Тоғайдың азаматы ақыны Еламан Тұрсын белгіленіп отыр. Тұрсын Еламан Мұратұлы, Амангелді ауданы Аман Тоғай ауылында дүниеге келген, Арқалық қаласындағы Ыбырай Алтынсарин атындағы мемлекеттік педагогикалық институтының қазақ тілі мен әдебиеті мамандығын тәмамдаған. 2016 жылы Арқалық қаласында өткен айтыстың бірінші орын иегері. Менің бүгінгі жеребеден түскен таңдаулы ақыным Тұрсын Еламан болды. Еламан өзімнің өнерде де өмірде де жанашылық танытып жүрген, талай бәсекеде топ жарып жүрген ағаларымның бірі. Сыйлаймын, құрметтеймін. Естуімше дайындығы тыңғылықты екен, мен жайлы ізденісі көп. Жеребе соқыр дейді ғой. Сол жеребе соқырлығын көрсетіп тұр, өзімнің өнерде де өмірдегі ақылшы ағамды өзіме жұп қылып тұр. Енді қазақ айтады ғой, бақшаба ма, бапшаба ма деп. Сондықтан Алланың бұйыртқанын көреміз. Ернұр енді өзім деңгейлес ақын. Менен бір артықшылығы айтысты ерте бастаған. Мен осы кейінгі 2 жылда ғана айтысқа араласып жүрмін. Енді оңай қарсылас емес, дегенмен аса қауіптеніп те тұрған жоқпын. Бұған дейін бір рет екеуміз айтысқанбыз Арқалықта. Мінекей бүгін алдарыңызда топ жарған қос ақынның өнерін тамашалауға бәрімізде келіп отырмыз. Олай болса, Алла ауыздарына ақ сөз салсын. Бүгін абыройлы айтыс көрейік деп отырмыз. Алдыменен қаздар алқасының алдындағы күйгіз үйге қол салып тақырыпты таңдап алсын. Тақта ақын Нұржан Наушабаев. Неке Нұржан атамыздың туғанына 160 жыл. Ендеше осы тақырыпты ақындардың бүгінгі айтысына арқау етіп беріп отырмыз. Қадірлі көрермендер, қымбатта қаздар алқасы, тақырып қалай, қандай деңгейде ашылады, айтысқа бағасын беріп, әділдігін айтып отырарсыздар. Құрметті телекөрермендер, ақындарымыздың шабытын келтіріп, тағы бір қошеметтеп қолдап қойыңыздар. Айқаяқ жайсан жақсы құшағын ақындарға айқармақшы қолдауын аямаса шайырларың есесін оның жырмен қайтармақшы ассалауму алейкум біздер келдік тереңнен десеңіздер ой толғатшы айтыспенен қауышып жатырсыңдар, бүгінде жыр желегі жайқалмақшы. Ғаламға атың шығып қайран елім, әменді дәл осылай той тойлатшы. Көптен бері жүредік дода көрмей, бабымыз енді бүгін байқалмақшы. Мейіріміне шөлдеді кел халықтың, қиқуға басып кәні пай-пайлатшы айқаяқ. Алла деп аламанда мінгенде атқа ал енді сыпырылсын тілден ноқта
Алдыңнан бірнеше жып өтіп кетті, айтыстың сәні біраз кірген жоқ ба? Кезек бізге тигенде көсіле шап, Ер Нұржан алауыңды жырмен жақта. Бір қызық жасамасақ нағып келдік, бізді де ақыным деп білген жоқ ба? Күткен бір күнім туып тұрған кезде, я жаратқан медет бер тілмен жаққа айқай ақын. Қолпаштап қосылыңды отыр елім, қол соққан сайын үдеп жетілемін. Мен енді қарсыласқа бұрылайын, менсінбей керіп отқан көкірегін. Әйде. Сен жайлы бір ақпарды таратайын, сен әуелде осында оқып едің. Астыңнан су шықты ма содан кейін, Қостанайдан арқаға өтіп едің. Қостанай адам тұрар жер емес деп есімде талай мәрте көкігенің. Қазақлықтан бұл жақты ада деушең, сөзімді жалған көрме өтінемін. Жамандап жағдай айтып отырушең, әйтеуір босай қалса екі қолың. Қазақстан Қостанай айтыс жасап, белгілі қатыспаққа бекігенің. Ер Нұржан осы саған таңғаламын, сонда да қызармайдау бетіреңің. Жалмандап жетік бепсің Қостанайға, бір кезде көрместей боп кетіп едің айқай ақын. Деп ортаңа қадам бастым, алдымда ақ сөйлейін замандастың. Айтыс деп кеп отырған ағайын мен, ассалаумағалейкум амандастың. Жыр қылып құлап қалған облысты, келмейді қырық жылғы жараңдашқын. Десе де өткеніңді ұмыт қылсам, халықтан бүгін жақсы бағалмаспын. Қостанай жырым арқау, етем сені, өзіңе тең келер жер табалмаспын. Тойыңды қыздырсам деп келіп қалдым, мен жүйрік қосалыңа саналмаспын. Қонғаны ақындықтың рас болса егер, өлеңнің қолдың қалай жағалмаспын. Ендеше алдарыңда бір сөйлейін, қолдасаң көш соңында қалалмаспын. Шалымдап көрінбесе қайрат барда, біздерден де қол бұлғап қалар жаспын. Қайда шарқ етіп көрінбесең, қында жатқан құны жоқ ағалым бастың әгейдәгім, әгейдәгім. Мен емес аламанда айылдайтын, қызыл тіл шабытыма бағынбайтын. Айтыс жасап жатырсың ақындарға, көрсетіп қазақылық жайыңдайқын. Төл өнерді ұлықтаған мекенсің ғой, басқаның бағытына бұйырмайтын. Қонақжай мейман елсің, өзгелерге демеймін құшағыңды жайылмайтын. Тектілік сіңіп қалған топырағыңда, жүз күн жаңбыр жауса да шайылмайтын. Әгейдәгім, әгейдәгім. Шаң жұқпа шашасына шапқан долың, едім елге сенім артқан жүгін. Қостанайды жамандап едіңіз деп, елеге мен жайлайтын ақпар бүгін. Ярас, үш жыл бұрын кетіп едім, білім ап Қостанайдай жақтан бұрын. Есіңізге түсіріп айтқанымды, сөзіңізге жасайын тоқтан бүгін. Алдынан шәкірті боп өткем дедім, ел білер әсиядай мақтаулының. Мағашыбай, Ақылбек, Ғұмардайын, ақындардың еткеннің мақтан жырын. Оларда шын сүйсініп бата берген, елім үтін сенсің деп ақтар құлын. Көшелердің көркіне нұқсан еді, таран мен келтін дейін аттар бұрын. Соларды әкімдері алып таста, деп айтып мұнасаған шаптан дінің.
қобыланды батыр мен кәмшаттардың алауын үлгі еттім жақтандығын. Мінекей әкімі мен ақынының жақсылығын саған көп ақтардының. Бір қазақты көтеріп төбесіне мың қазақты тілдіп жатқандығын әлігәрім. Алдыңа келген кезде ерлер бүгін көрсетер дөп сөзімен мергендігін. Шалмаңдап келдіңіз деп Қостанайға ел амандай баста бет тергеу дұлың. Сен өзің көп айтысқа шықпаушы едің бойыңыздан байқалып менмендігін. Үш жыл бойы оқып ең арқалықта сенімді досым болдың сенген бұрын. Сол үш жылда шыққаның бірақ айтыс білмеймін аз болдыма зердең ділім. Осы айтысқа ертере қан жасапсың болады деп естіп ап елден бұрын. Анау мынау айтысқа шықпайтын ол жылтыңдап орнапты төрден бүгін. Ағайын осыдан ақ байқай берші бұл жерге кім жалмаңдап келгендігін. Нәгигәгім нәгигәгім. Мен айтып отырсың ба мен мен ұл деп, мен сенің бұл сөзіңе сенгенім жоқ. Жалмандап келіп алсам не болыпты, сен секілді жамандап келгенім жоқ. Ақынын төрге оздырған ел емес пе, сол дәстүрімен төріңе төрледім кеп. Қар өлең басындағы бағырысым, жырымды айтам ел үшін халық үшін. Мен өзі айтысқа кеш шығып едім, тағдырға балаймыз ғой тәңірісін. Содан бері қалдырғаным үш төрт айтыс, сол ернұрдың отыр ғой қарып үшін. Бұл сөздерді бауырым айттың бекен, еламанның жігерін жану үшін. Әлде оны әдейіге айттың бекен, қытығыма бір тиіп қалу үшін. Олай болса сөйлесей шындық айтып, тыңдап отқан ел жұртың наны үшін. Біз жақта айтыс сирек болады ғой, ақындардың айтысқа зәрі үшін. Төрелер төленерді дәріптесін, қарапайым қазаққа жағу үшін. Қостанай жиі айтыс қылса екен, талантты жастарды ел тану үшін. Еламан айтысқа көп шығу үшін. Ернұрларды ауызын жабу үшін айқай ақо. Кімге қызық әншейін құрда бұра, әр сөзіңде жатпаса бір мағына. Біз енді тақырыпқа ойысайық, өткендерді ұмыту бұлда күні. Тудырған талай тұлға Қостанайым, құт біткен елсің ғой сен құндағыңа. Соның бірі кешегі Нұржан ақын, алталаш тәнті болған жырларына. Талғамы зор ақын ғой қанат қаққан, өлеңнің зеңгір биік шыңдарына. Әуенінің елітіп ырғағына, еріксіз құйылады Нұржаныңа. Замандас тең құрбыдан алда болып, атағы жеткен оймен қырдағыға. Тақырыпқа беймес ау артық болмас, бір айтыс өткізсең де Нұржаныңа. Бел буып білек түріп мен де аттандым қазақы қар өлеңнің қырманына. Болмасаң да оқсап бақ деген Абай, бабаның сөзі біздей ұлға мұра. Нұржанның дәл өзіндей болмасақ та, таты алсақ сол бақыт тырнағын айқай ақо. Жырменен жүректерге от берер де, көрікті ой айтайын көпке менде. Мынандай бір жағдайға қанық болдым, сіз жақтың ақындарын зерттегенде.
Тоба мен батырландар Қалиевке шәкірт болып атағы жеткен елге. Ағайда домбырасын сыйға тартып, екеуі ие боп ет көп беделге. Солардың ізін жалғап сен де келдің, мұны айтып отқаным жоқ текке менде. Қалиевтің шәкірті деген атпен танылып та үлгердің епте белге. Сен бірақта домбыра ала алмапсың, ұқсайды сені сыйдан шеттегенге. Өтірік десең айтшы не беріп ет, жауап берер сәтіңде көп бөгелме. Өзіңнен де кінәрат болып тұрау, хақың жоқ онды ешкімге өкпелеуге. Әйтпесе мен сенбеймін Қалиевта, тағда бір домбыра жоқ дегенге айқай. Құлагердей шапқан кенет, байқасам ойынантың ақпар берет. Ернұрдың да ауызы жабылар деп, өзіңізді отсыз ғой қатты әурелеп. Ярас айтыс деген төленердің тамырына еш балта шаппау керек. Ақындардың табанын тоз-тоз қылмай, бір яда өсіріп баптау керек. Әр қазақ бұл айтысқа құрмет жасап, бабамның мұрасы деп жақтау керек. Өзінің баласындай қорған болып, көзінің қарасындай сақтау керек. Әбігәгім, әбігәгім. Сұрайын қошеметті баралаштан, сәт кезе ергесін ғой қара басқан. Батырлан тобалды деп домбырасын жаңалық боп отырма балаң ашқан. Ұстазы мен шәкіртінің арасында жөн емес сыйластыққа араласқан. Елеке ел алдында не берді деп ұстазыңмен болдың ғой жағаласқан. Ендеше не бергенін мен айтайын, жөн болар құшағыңды маған ашқан. Ең әуелі ақылын берді маған, алдында кезім болса жаза басқан. Бойындағы білімін берді маған, аттонын жан емес қой ала қашқан. Дәм мен тұзын беріп жүр талай мәрте, қолының ішіп жедеп адаластан. Имани тәрбиесін берді маған, Алланың құлы бол деп бағаң асқан. Біреуден не берді деп сұрайды өзі, ала алмай жүргеніне қарамастан. Қысқасы әкем дейін қамқор болды, не керек менде ұлға одан асқан. Ақының кел саллаға қол жаятын, өлең жырдың ұсынсын жал жаясын. Ендеше Наушабайып Нұржаныңның алдарыңда жырлайын дардаятын. Айтысып аламанға түскен кезде теңгелер бар еді оған таңдай ақын. Бозгілемде жеңтіріп күрескенде мен балуанмын дегендер жайғалатын. Сызылтып ән салғанда тыңдаушыда ән айтқан бұлбұлма деп ойғалатын. Күмбірлетіп күй шертсе домбырамен көңілі есті жұрттың қайланатын. Тал бойына сыйдырған 90 өнер Нұржанда ермен намыс қайралатын. Бұл күні төбешік боп жатқан менен ұрпағына қалдырған таудай атын. Әлігәгім, әлігәгім. Елеке әрнен ойлап жүдедің бе? Азаматқа болмайды төнеруге. Сегіз қырлы бір сырлы болған Нұржан, еліктеу керек үйрен мінегімге. Нұржандай сенен балуан шығат десем, жаншылып қалған бойдан жігеріңде.
Бұжылдаған таусың бар, ән айт десем, жыларында білмейдел көлерінде. Дәл сенен күйші шыға қоймайды енді, екемсіз қатып қалған білегіңде. Айтысты да қарқып жатқан жоқсың, санауыңмен көп бұқтыр мүлеуіңде. Жігітке жет өнерде аз демеймен, ағыз ер болу үшін мұн өмірде. Сегіз ғырлы бол деймін саған қалай, жарыта алмай жүрсең біреуінде. Әгегім, әгегім. Санадау түк қалдырмай айқай ақыл, балам мені. Әйде! Еламан сен айтқандай жаман беді. Өз-өзіңе мән беріп сөйлесең ғой, осы күні тірлігің оңар меді. Әнші боп бара жатсаң қайда қалдың, Нұржанның айтылмай жүр көп әндері. Әйде! Мақтақын болсаң егер мені женші, женілсең кінәләма оған мені. Сенің де күресіңді білемін ғой, күшті болсаң көңілім толар меді. Өнерпаздар арасында барыс өтіп, ол жарыс Қостанайда болған деді. Сен соған арнайы кеп қатысқан, мен әншейін қайтыпсың ғой боп әуреді. Бозгілемде басың мен қадалыпсың, көргендер білем сонда обал деді. Негізі әжепті өр жігіт едің, сен бала қуып жүрсің, содан бері айқай ақыл. Бұл ернұр қиялы мен көкте жүрет, әр нәрсені айтасың текке жүдеп. Нұржандай бола алмадың деп отыр ғой, жөн емес қой дәл болай сөккенеге. Нұржандай бола алмаспыз төл өнерім, назардан тұрса егер шеткері боп. Өйде! Нұржан мен Нұрхан ақын туған жерде, әлі күнге ақындар мектебі жоқ. Әкім болып келгелі Архиметің, Қостанайдың жетістікке жеткені көп. Ендігі осы жайды реттеп берсе, мақтанышпен айтарек реттеді деп. Қостанайлық ақындардың көш айтпесе, Айбекпен тоқтайтындай боп көрінеді айқай ақыл. Өйде! Ай! Береке бірлік болсын тек елімде, арта берсін абырой беделіңде. Осы мен біздің айтыс тәмәм болсын, уақыттың талабына көнемінде. Мен үшін аса қатты маңызды емес, бұлсында жеңілем бе, жеңемін бе. Маған керек өнердің абыройы, сол үшін айтылады өлеңімде. Өте! Мен өзі ернұрларды сыйлаушы едім, сен оның білесің ғой себебінде. Маған деген құрметің де жаман емес, сен едің сенім артып сенерім де. Бағыңда ашып бермесек байламаспыз, тұра тұғын жігітең еленуге. Сондықтан жол берейін сен көрінші, осы айтыстың келесі кезеңінде айқай ақыл. Содан бері бағаншын көңіліңіз алаң беді. Өнерпаздар барысын айтып қалдың, іріктеп алған еді оған мені. Батырдың ұрпағымын деп көкөшен, керегі саған осы сауал меді. Сен қатысаң көререм сол бірсіңға, әй бірақты үзіліп қалар белі. Сүйенуге келмейдің қадақ ақсап, егіңіз шашылып қалар меді. Әгегім, әгегім. Ал енді жөн емес қой далақтауын, ағамның ескерейін талаптарын.
кетерде жол берем деп айтып қалдың, осылайша ойыңды сабақтадың. Айтыс айтыс болғасын тартысам ғой ініңіздің кешкейсіз, ініңіздің кешкейсіз ағаттарын. Ертілеулі батырдың ұрпақ едің, тілеуіңді бесеген жаратқаным әкегәрім, әкегәрім. Ер намысын қайрайтындар, көңіл елдің боп тұр ғой жайнайтындар. Кетерде елге тілек айтайыншы, ақынның ақ тілегін қоймайтындар. Қазағымды басқадан биік етсін, аз емес бізге қару сайлайтындар. Өз тілінің бағасын білсе екен, өзгелердің тілінде сайрайтындар. Елдің нанын жейтұғын ұлдан сақтап, елдің қамын көбейсін ойлайтындар. Ақындарымызға қош емес соғып қойыңыздар. Алдарыңызда әуелетіп Ернұр Әуезхан және Еламан Тұрсын тамаша айтыстың үлгісін көрсетті. Ендеше қадірлі қазылар алқасы, бүгін пікірлеріңізді айтыңыздар. Екеуінің де ұтқан тұстары көп болды. Біріне бірі тұшымды жауаптасып әдемі айтыс жасады. Десек те, кім қай жерде ұтылды? Нұрғанат аға, өзіңіз айтсаңыз. Енді мен жеке өзімнің көзқарасымша, екеуі де мықты дайындықпен келген. Еламан да, Ернұр да бір-біріне тегеурінді жауап беріп, енді жаңа Еламан Ернұрға, енді Ернұр қалай жауап береді екен деп отырғанда, Ернұр бір ерекше бір тапқырлығын, өзінің суырып салма шебер ақын екендігін, айтыс керек екендігін көрсетті. Айтыстың соңына таман өзім ойлап отыр едім, енді қазылар қазір ретінде қыл көпірге келген тұсымыз болса, енді қайсысына береміз деп отырғанда, Еламанның өзі Ернұрға жол беріп, мені өз жаға құтқарып кетті деген сияқты. Осында негізі жастардың ішінде мынау жол беру, сөзді бағалау, сөз қадірін түсіну деген сирек кездеседі. Бүгін бір ерекше тартысты айтыс болды. Тақырып та кеңінен ашылмаса да жақсы ашылды. Нұржан атамыздың 90 қырын толғау етіп, бір-біріме жаңағы сабақтастырып, әзілге, құрдастық әзілге бұрып, үлкен бір жақсы тірі айтыс болды деп беруге болады. Жақсы, бәрекелді, қош емес соғып қойық. Әлінді біздің ортамызда талай-талай айтыс додасында топ жарып жүрген ұстазымыз, ақын апамыз Әлфия Орманшина отыр, бір қош емес соғып қойыңыздар. Әлінді Әлфия апа, жаңағы жол беру мәселесіне келген кезінде уәж деп түсінеміз көп жағдайда. Кейде ақындар уәжге тоқтамайды деп жатады. Айтылған сөзді өзінің бір жеңіліп тұрған тұсын мойындау, осындай бір уәжге тоқтай білетін ақындар бүгін осы айтыста болды ма? Және оны жол беруін уәжге тоқтау деп есептейміз бе? Қалай ойлайсыз? Мен де біріншіден өзім көп айтысқан ақымын ғой. Осы екі баланың бір-бірімен керемет айтыстары сондай менің бір түрлі жанымды рақаттандырып, өзімді ғана қанаттандырды осы екі баланың айтысы. Бір-біріне деген суырып салма, бір-біріне деген жауабы сондай керемет. Ал енді Еламанның уәжіне келетін болсақ, бұл өзін аттан түсіп, атын біреуге мінгізгенмен бірдей кісіге жол беру деген. Сондықтан мен ойлаймын, Еламанның ақындығы менен азаматтығы, сөзге тоқтауы, кісінің айтқан сөзін құрметтей білетінінің өзі бір төбе деп есептеп отыр. Бәрекелді. Енді Ернұрға келетін болсақ, Ернұрдың жаңаға Нұржан атаның жеті қырын түгел ашып айтып, сенің бойыңда ол жоқ дегенде, оған Еламанның сол жеті қыр өзіңде бар ма деген сөзінің өзі бір керемет, сондай бір керемет тұжырым болды. Ал енді мынау айбекпен тоқтап қаламын деп қорқамын дегеннің өзі алдағы болашақ ұрпақ келер қазақтың айтысын ойлап отқан әрден ойлайтын азамат екенін көрсетті. Сондықтан енді қазылар алқасының төрағасы шешеді ғой, менімше екеуі бірге келіп тоқтады.
Біз енді жағдай Әлфенің айтқандай көп айтысқа қатыстық. Облыстық айтыстарға да қатыстық, республикалық айтыстарға да қатысып жүрміз. Мына бір-біріне жауаптасып айту көбінесе шамалы көрінеді. Мынау тақырып ашылмай қалады. Ал енді бұл айтыстан біз көргеніміз бір үлкен бір сабақ болатындай. Бір сабақ болатындай айтыс болды. Өйткен себебі мынау жол беру деген, сөзге тоқтау деген бұрынғылардың айтысында болған. Біздің Совет үкіметінде кезінде біз Совет үкіметінде дейінгі айтыстарда соны айтып отырдық. Сондықтан да мына бүгін манағы барлық жауап сұрақтары бір-біріне айтқан, бәрі жауапсыз қалған жоқ, бір-біріне айтқан. Қайсынікі артық, қайсынікі бұл жерде мысқалдап жатқан безбен жоқ. Әттең безден болса өлшеп берер едік. Сол себептен біз де қиналып отырмыз шынында да. Сондықтан да мына еламанның жағдай өзінің Ернұрға жолын беруі бұл біздің айтысымызда мен бірінші естіп отырмын. Солай ғой. Осы бірінші рет естіп отырмын. Сондықтан да мынау жолын берген, аттан түсіп жолын берген бұл азаматқа біз мыңда бір рахмет айтайық. Сол. Бәрекелді. Сонымен енді біздің айтыс тележ жобасының айтысқа қатысқан үшін 20 мың теңгелік сертификатын және келесі айналымға өткендігі туралы жолдаманы табыстауларыңызды сұраймын. Біздің айтыс тележобасының келесі айналымына өткен Ернұр Әуезхан Арқалық қаласы, қошеметтеріңіз қаттырақ болсын. Біздің айтыс тележобасының бүгінгі санында айтысқан Ернұр менен Еламанның айтысында келесі айналымға жолдамалып отырған Ернұр Әуезхан Арқалық қаласының ақыны. Ал енді құрметті телекөрермендер, біздің айтыс тележобасы Әрмен Қаратай тағы да жалғасын табады. Бізбен бірге болғандарыңызға көптен көп рахмет. Қостанай арнасы қосулы болсын. Амандықта жүздесейік ағайын. Ақынды ақын демейді қазақ, айтқан сөзінде.